апа, ісіңізге сәттілік. Ал осы іс тігу өнері туралы айтып кетсеңіз. Осы іс тігу өнері дегенде мен кішкентайымда бала кезімде әжемнің бауырында өстім. Негізі бұл әжем мені 5-ші кластан бастап жайлап үйрете бастады. 7-ші сыныпқа көшкенде мен көрпе-тігуді өздерімнен үйрендім. Маған осы құрақтарды жайлап-жайлап үйретті. Ол кезде бұнда күрделі құрақтар болған жоқ. Шағым өзімнің жаңа үйренгеніме әжем төрт-бұрышты, үш бұрыштан неше түрлі құрап үйрететін. Сол көрпені тігіп, құрақты құрап, тігуді үйрендім, меңгердім сол кезде. Енді қазір заман талабына сай неше түрлі құрақтар шығып жатыр. Сол құрақтардан қазір істеп жүрген құрағым шиқұрақ деп айтады, мында 2 сантиметрден құралады. Қазір асығысы 2,5 сантиметрден құралады. Бірақ қазір ордаға жылдам не керек болға, жылдам күлпе істеуге әрі уақыт көп керек. Сондықтан тек барынменен шағымдап қана осындай құрақты құрап жатырмын. Бұл енді құрақтыңда әрбір құрақтың әрбір ойы өрнектіңде өзіндік бір мәні бар. Мынау көп қолдағын төлі болсын дейді, сосын береке ұрыса тіледі. Осындай қазір қызға мынау шаңырақ деп мынау атайды ғой. Осы осындай жаңағы берекелі болсын, ырысты болсын деп осындай құрақтар құрап жатыр. Бір құрақтың беті осы 2-3 күнде құралады. Негізі 2 сантиметрден құрап алғаннан кейін өніп болыңқырамайды. Енді құдай қаласа, алла сәтін салса осындай бір құрақ құрап, осындай бір ордада басқа ашада бір ойы өрнектермен айналыссақ деген бір ойымыз бар. Әзірге сол шағындап мына орданың ішіне жарайды ау деп шағындап құрап жатырмын сол көрпені. Қазақта көп қой ойы өрнек, қорған оюлары бар, неше түрлі қорған. Сол бір оюды кейбір киімге жабыстырса қорған болады дейді, ұйқысы тез шығып алады неше түрлі. Мына бір жастықта да мысалға жаңағы қырғыз елінен шығарды ғой осы жастықтың ортасында дөңгелектер. Бұл бір жаңағы дөңгелек шаңырақтың белгісі ретінде бір белгіленген. Одан кейін мына ортасында да төрт тек бар. Ол да сол бір төрт қаулан түгел болсын деген нені білдіреді, сондай бір белгіні. Ал бер жақтардағы ою да қазір кішкене көрсетіп өтейін. Мамардың бәрі ата бабадан келе жатқан ойы болады. Қазақылық мына екі жақта мынау қорқақ, мынау жаңағы қанат екі жақта. Түнде мынандай оюлы құс жастықта жатқан жақсы. Негізінде ұйқы қанық болады құс жастықта. Бұрын аталарымыз құс төсекте жатқан ғой, құс жастық құс төсекте жүннен жасалған жаңағындай бұйымдарды пайдаланған. Көрпе, қойдың жүні, түйенің жүні мысалға құс жастықта жатыр. Ал қазір сондайлар жоқ. Қазір көбісі жасанды жастыққа жатады, сосын ұйқысыздық болады, аурушаңдық болады. Қазір қарап отырсақ көп нәрседен, сол ата бабаларымыздан қалған нәрселерден біздер ажырап қалғанбыз. Соның себебін қазір зардабын тартып жатырмыз, бірақ көбісі әлде де түсінбей жатыр. Осы жолда енді көп білмегенімізді біліп өзімізді толыстырып жатырмыз. Мысалға мына қазір қарап отырсам өзінің де нұрлан мына шапанында бір өнер тұр екен. Бұл да ескі шапан екен, оюы. Осыдан қарап тұрсам бұл шапан негізі ертеректе тігілген шапан. Өйткені мынау жаңағы орыс айтқанда белбет дейді ғой, бірақ мақпал деп айта береді ғой қазір. Несі оюы ерекше екен. Бұл ою мысалға мына жерде мынау адамның бейнесінде тұрды, мынау адамның басы. Мынау қарап отырсам мына жерде екі қолына иықтағы екі періште дейді ғой, мынау періштенің жаңағы белгісін көрсетеді. Мынау енді мысалға Алланың жолында тура жүрген пендеге, мына ата баба әуелі Алладан ғой енді. Ата баба арба қолдап мынау айтады ғой, аяғым пырағым деп, мынау екі аяқта мынау пырақты көрсетеді. Бұл да бір ерекше белгі. Сондай белгі. Мынау жиек енді бір қорған ғой, бір қоршау сияқты, бір қамалдың жиектері осылай болады ғой, сондай ауыз деген. Бірақ осындай оюда бір ерекшелік, бір мән бар. Ал енді мына менің арқа жағымда ою ше.
сіздің арқа жағында оюда үш түрлі қорған тұр. Мысаға, мынау бір қорған, мынау екінші, үшінші, үшеуі қорған болып тұр осының. Жаңағы айтқандай, мынау міне адамның белгісі, мынау басы, мынау иығындағы екі періштенің белгісі, мынау аяғындағы пырақ, мынау үшеуі болып тұр. Мына етегіңізге де бір ерекше жаңа ерекшелікпен салынғанда, мында да үшеу, анда да үшеу, сондай бір қорғанмен, мына жеңде де қарап отырсақ, сондай бір белгіменен. Бұның өзі бір ерекше, Алла Тағаланың бір қолдауында, жаңағы демеуінде жүрген бір пенденің бірі болып, бір сондай бір белгі енді болып. Қолдау, әрбір оюда да солай. Мысалы, мына сіздің мына бас киімде тақия, бұнда да сондай қорған ою тұр. Қошқар мүйіз сияқты қорған ою бар. Әр оюдың арасы қорғанмен бекітіліп тұр. Әр оюда мән бар екен. Мән бар, әр оюдың, әр нәрсенің. Мысалға, бір сөз жазылса, сөздің мәніне қарай жазылады ғой, мысалға, қазір қарап отырсаң, бір сөз айтылса, мына ата жолын айтылып жатыр, ағамыз айтып жатыр, бірақ сол бір сөздің неше түрлі мәні бар екен, мағынасы, түсінігі. Сондай сияқты оюда сөйлейді. Әр нәрсе, мысалға, мен тіксем, мына құрақта, мысалға, біреу тіксе, осы әрбір істеген істе із қалады. Құрақта да мына әр несі сөйлеп тұрады. Сондай бір ерекше бір бұл ою негізі қарап отырсаң мынау баяғы ертедегі белгілерге сәйкес келеді. Мынау қазіргі осы кезде бұндай белгі жоқ, ертедегі белгілерге сәйкес келеді. Сосын қарап отырсаң мынау бір дәрежесі көтерілетін адамның бір белгілі, бұнда да төртеу екен. Сонда мынау әйелдік белгі, а мынау жаңа дәреже көтерілгенде бір тәж есепті сондай белгі. Мынау бір қажікейде де қарап отырсақ бір жазуға сәйкес бар, бұл да былай да жазылған, былай да жазылған, бұл да бір қорғанның бір түрі. Төртеу, бесеу, алтау, жетеу салынып тұр. Мен айтар едім, мынау дәрежесі көтерілетін адам осыған лайық болған. Мына жерде бір таңба беріліп тұр, әйел адам мен ер адамға байланысты осы таңба бар, ертегі аталардан қалған. Ары қарайсыз ба? Мына жерде бесенесі бестен дейді ғой, бір, екі, үш, төрт, бес. Мынау сондай көрініп тұр. Сосын мынау шаңырақта бір биік бір не сондай, мынау жаңа әйел мен ер адамның белгісі. Осы ойы көрініп, мынау ер адам белгісі болса, мынау әйел адамның белгісі. Осы қорған үйлесіп тұр. Бері қарайсыз ба жадырып? Барлығы сондай, мынау ою, мынау өрнектелген, бұл енді мынау одан нақыш, мынау бір алатын тылсымның бір белгілеріне сәйкес, енді бір сәйкестік қой, бірақ соны бір қарап тереңіне үңіліп отырсаң, әрбір оюдың, әрбір өрнекте осындай бір мән бар. Құтты болсын жатыр апа. Рахмет. Рахмет сізге де.